Барлығыңызға сәлем, сіздермен Бану. Бүгін ең танымал цезарь салатын жасайтын боламыз. Бұл салатты біз әрдайым мейрамханада кездестіреміз, бірақ үй жағдайында қалай жасау керектігін және соусын қалай жасау керектігін сіздерге айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен нандарды тұздап, бұрыштап, май қойып, пешке 5-10 минуттай қызартып пісіріп аламыз. Енді тауықтың төс етін осылай екіге бөліп, бұрыштап, тұздап, май қойып, қызған табаға екі жағын қызартып пісіріп аламыз. Яғни тауықтың төс еттерінің ортасы шикі болып қалмауы керек. Жақсылап қызартып алыңыз. Цезарь салатының ең басты ингредиенті ол соусы есептеледі. Ол үшін майонез, горчица, сарымсақ, соя соусы, ірімшік және лимон шырынын және сұйық май құйып барлығын араластырамыз. Дәміне қарай дәмін көріп отырыңыздар. Горчицасын көп салып жібермеңіздер. Енді айсберг жапырағын алып, осылай ортасын алып тастаймыз. Қолмен үзіп шығамыз, пышақпен кеспейміз. Егер де айсберг жапырағы болмаса, онда пекин орам жапырағын қолдансаңыздар да болады. Черри қызанағын осылай екіге бөліп шығамыз. Егер кәдімгі қызанақ болса, кішкентай қылып, орташа қылып турап шығамыз. Бодене жұмыртқасын, соусын барлығын араластырып шығамыз. Таза ыдысымызға ең алдымен айсберг жапырақтарын салып шығамыз да, қалғанын дәл осы видеодағыдай жасаймыз. Ең соңында пармезан ірімшігі немесе қарапайым ірімшікті үкіштен өткізіп, үстінен сүйіп шықсаңыздар әдемі болады. Мінекей, үй жағдайында цезарь салаты дайын болды. Өте пикантный, столдың үстін жайнатып жіберетін және де өте дәмді салат. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Арнама жазылып, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.